Assalamu alaikum. Эфирде хабар информациялык бағдарламасы. Дәслеп бағдарламамыздан орын алған репортажлардың қысқаша мазмұны менен танысып алыңыз. Айрым кодекслер һәм нызамларға ID карта түсінігі кіргізілді. Толық мемлекет қарамағында болған шахсаға ID карта, шетелге шығу паспортына рәсімдестіру бейпіл түрде беріледі. Суғы тежеуші технология, ұлыма өзімізде ісілеп шығарылып отырған техника һәм технологиялар хақында жаңалықтар қандай? Милли үрпәдет дәстүрлер заман үйлесімлігінде. Түрлі басқұрлардан мынандай заманауи сумкалар, бұйымлар да даярлап атырыпты. Осы һәм басқа да репортажлар бүгінгі бағдарламамызда. Осы жылдың 14 март күні құрметті президентіміз тарапынан Өзбекстан Республикасының айрым нызам хүжетлеріне өзгеріс һәм қосымшалар кіргізу хақындағы нызамы қабыл етілген еді. Бұл нызам менен ішкі істер ұйымлары, миграция һәм бұқаралықты рәсімдестіру бағдарында да бірқатар өзгерістер енгізілді. Мысалы, биометриялық паспорт орнына ID карталарды енгізіп отырғандығы себепті айрым кодекстер һәм нызамдарға ID карта түсінігі кіргізілді. Қазіргі сюжетімізде бұл хақында кеңірек мағлұмат беріледі. Нызамшылыққа кіргізіліп отырған өзгерістерге муапық ID карталарды сырт елге шығу биометриялық паспортын жойтқаны, оларды жарамсыз жағдайға келтірген үшін жауапкершілік белгіленді. Шақсы тасдиқтаушы хүжетлерге некені тізімге алған хақында белгі қойылуына байланысты норма шығарып тасланды. Сондай-ақ бірқатар бұқараларымызға шет елге шығу паспорты һәм идентификация ID карталарын алуда жеңілдіктер берілді. Бұқаралық һәм жинаят істер бойынша хүжетлерді көрсету, халықаралық шартнамалар бойынша жинаят, бұқаралық İslerinde terepler, guvalar, ekspert retinde şetelge şakılsa bu paralarımız memleketlik bağışı bulunan azat etledi. Sonunda jası öspürüm şahısıza, sonunda birge oğan joldaşlık etuşu şahısıza şet memleketlerde kanegileske medicinalar jardim körsetilgende yamasa hirurgi ameliyatı ötkerletigin bolsa bu paralarımızın şetelge şoğu üşün pasport üşün töleminen azat etledi. Jası öspürümlerimiz ilimi, bilim, sport yaki medeniyet tarabı boyunca halkaralık ilaçlarga yaki jarıslarga baru üşün Sosyal korgoldun birden bir restorana kirgizilgen şahsqa, sonun menen birge oğan joldaşlık etuu şahsqa şetelde kanegileske medicinalık jardim körsetiletigin bolsa, hirurg ameliyatın ötkerletigin bolsa şetelge şoğu üşün biometrik pasport aluuda memleketlik bajı tölenbeydi. Respublikamız aymagında jetim balalar yaki ata-anasının karamagından ayrılgan şahsqtarga identifikasiya ID kartalary bergenlik üşün toluk memleket karamagında bolgan şahsqtarga ID карта шетелге шығу паспортына рәсімдестіру бейпіл түрде беріледі. Соңғы ID карта беруде базалық есептеу мұғдарының 89%, яғни 240.300 сом мұғдарында бажы пұлы. Шетелге шығу үшін биометриялық паспорт алуда болса, базалық есептеу мұғдарының 1/3, 270.000 сом пұл төленеді. Мағлұмат орнында айтып өту орылы, бұқараларымызға қолайлық жарату мақсатында шетелге шығу паспортларын тек ішкі істер бөлімінде емес, мемлекеттік қызмет көрсету орайында беру де жолға қойылып, паспорт алу үшін арзаларын MyGov.uz мемлекеттік порталы арқылы берген бұқараларға паспорт төлемінде арнаулы шегірмелер беріледі. Бүгінгі күнге шекем республикамызда 8000-ға жақын бұқаралар ID карталарын алған болса, 26000-нан асылан бұқараларға шетелге шығу паспортлары берілген. Ауыл қожалығында суды тежейтін технологияларды енгізу және де жетілдіру ілажылары хақындағы Өзбекстан Республикасы президенті қарары тикарында бүгінгі күнде Қарақалпақстан Республикасында үлкен субсидиялар ажатылмақта. Әлбетте бұл тосыннан емес, себебі су тамтарсылығы жылдан жылға күшейіп отырған бір пайтта ауыл қожалығы тарау қызметкерлері суды ілажы барынша тежеуі бұл үшін болса, анаулы технологиялардан кеңінен пайдалануды талап етілмекте. Пайтақтымызда өткерілген көргізбелі семинар кеңесте қанегеле тараудағы жаңалықтар менен бірге өзімізде істеп шығарылып отырған техника һәм технологияларға тоқтап өтті. Тараудың материалдық техникалық базасын жетілдіру мақсатында соңғы бір жылдың өзінде мемлекетіміз басшысы тарапынан бірнеше пәрмен һәм қарарлардың қабыл етілуі, жергілікті шараятта суды тежеуші технологиялардың кеңінен енгізілуіне қаратылған. Бір ғана 2022 жылға республикамыз үшін 1,182 млрд сом субсидия белгіленген болып, бұл өткен жылдарға қарағанда 2 есеге көп дегені. Байтақтымызда өткерілген көргізбелі семинар барысында қанегелер жауынлатып суғару ұсулы һәм суды тежеуші технологиялар хақында кең түрде сөз етті. Қарақалпақстанға берілетін субсидиялар басқа өлкелерге қарағанда көбірек. Не үшін деп ойлайсыз? Енді білесіз бе, республикамызды ікті ерік су артериялары бар дейміз. Бұл Сырдария, Құйды, Әмудария. Демек, Әмударияның қойы қысмыда ауыр шаруат басқаларға нисбатан, чүнкі дарияның қойы қысмыда жайлашқан. Шу билан біргәлікте мана шу хазіргі ахыргы елдерде су тақчиллігі
Bu yana da vaziyatni kengaytiryapti. Mana shularni hisobga olib, mana subsidiyalar 1.5 baravarga oshirilgan. Ya'ni misol uchun oddiy mana viloyatlarimizda agar 1 gektar paxta uchun 8 million so'm tashkil qiladigan bo'lsa agar, mana shu qarorlarida 1.5 baravar, ya'ni 12 million etib belgilanganligi ham bu xalqqa bo'lgan e'tibor, mana shu hududlarda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirayotganlarga ham juda katta e'tibor deb bilaman. Iqlim shartlarimizning o'zidan havorayi sababli yer turli o'zgarishlarga uchraydi. Soliqdan bunday qiyinchiliklarni yengish uchun turli texnologiyalarni engizuv, ularni sheriklikli sharoitda ishlab chiqaruvga e'tibor kuchli. O'zimizda ishlab chiqarilib atirgan suvni tejuvchi texnikalar o'tkazilgan ko'rgazmadan kengdan o'rin oldi. Tamchilatib sug'aruv bo'yicha sizlarning ishlab chiqarib atirgan texnikam texnologiyalaringizning ahamiyati nedir? Bizlarda suvni unumlovda birinchisi suvni unumlaydi. İkincisi bahası arzan bu sırttan. Sırttan karanda. Bizler de özlemsiz deyip şarkandan gün. Hemen nelerde özlemsiz kolaylıkları var. Bizler de turbamız özlemsiz granulamız akşı olaraktan alınmakta. Kısapas şahsı yürücülük garantiyası var bu turbalarda. Sertifikat, berzatları var. Sırtı sarı turbalarda gazge tartsak buladı. Hanım kaz bizlerden metanlarla su neden tartıp da su turbalardan gazden. Suğa, köksüz ağa buladı. Bunların kısapası gazge de buladı şıdap. Bular yerdin astında turadı, qurt qurmusqa jemeydi, shirinmeydi. Temir turbadan afzalligi sol. Azildin xalqimiz dehqonchilik orqasında kun ko'rgan ham bugunda insonlarning yerdan oladigan daromadi mol. Suv miqdori azayib boratirgan bir sharoitda undan unumli foydalana bilgan insonlar gana yerdan didindagi unumni ala oladi. O'tkazilgan seminar suvaruv texnologiyalari ham usullari bu bog'larda taraudagi yengilliklarni tanishtiruvda ahamiyatli bo'ldi. Өзбекстан Республикасы президентінің 2022 жыл 28 январдағы 2022-2026 жылдарға мөлшерленген жаңа Өзбекстанның рауаждандыру стратегиясы хақындағы парманында белгіленген уазипаларды орлануын тәмелеу, һәм республикамыздағы білімдендіру мекемелерінде білім беру сапасының барысын үйрену, оқытушылардың кәсіплік шеберлігін арттыру, һәм білімдендіру мекемелерінде методикалық һәм әмели жәрдем көрсету мақсатында Өзбекстан Республикасы министрлер кабинеті жанындағы білімдендірудің сапасын қадағалау мемлекеттік инспекциясы һәм жоғары орта арнаулы білімдендіру министрлігі уәкілдерінен ібарат үші топар республикамыздағы жоғары оқу орындарында үйренулер жүргізді. Айни хазыр Қарақалпақстанда жастарды жоғары мағлұматлы ету бағдарында 10 жоғары оқу орны, 1 университет, 3 институт, 6 филиал өз жұмысын алып барып жатыр. Оларда білім алып отырған жастардың ұлыма саны болса 53 мыңнан асылам. Аймақта жоғары білімлендіру менен қамту сезілерлі дәрежеде артқалығына қарамастан, орташа ілімі дәреже 32%-тен 32.4%-ке ғана артқан. Ахметлісі республиканың социалық экономикалық рауажануында жоғары оқу орынның имканияты һәм дәрежесіне нәтижелі пайдаланылмақта. Өзбекстан Республикасы министрлер кабинеті жанындағы білімлендіру сапасын қадағалау мемлекеттік инспекциясы іші топар уәкілдері дәстүрлі күні Қарақалпақ мемлекеттік университетінде Қарақалпақстандағы барлық жоғары оқу орындарының басшылары қатынасында ұшырасу өткерді. Онда Қарақалпақстан Республикасындағы оқу орындарында білім сапасын арттыру бойынша әмелге асырылуы зәрір болған мәселелер талқыланды. Біздің мақсатымыз шүкі talaba shu yerda to'r yil o'qigandan keyin ertaga mehnat bozoriga chiqadi. Mehnat bozoriga chiqqanda o'zini kompetensiyasiga, kvalifikatsiya muvofiq ravishda munosib ish o'rnini topa olish kerak. U uchun demak biz talabaga hamma sharoitni yaratib berishimiz kerak. Undan nafaqat nazariy bilim, balki amaliy ko'nikma shakllanishi kerak. Amaliyotlarni to'g'ri tashkil qilishimiz kerak. Hamda biz hozir ko'ryapsiz oliy ta'lim muassasalarimizga mustaqillik beryapmiz. Ham akademik sohada, ham tashkiliy, ham boshqaruv. Nima uchun? Maqsadimiz chunki oliy ta'lim muassasasi o'zi tayyorlayotgan kadrlar xususiyatini o'zi juda yaxshi biladi. Ular hozir mehnat bozori bilan hamkorlikda ishlash kerak. Ya'ni mehnat bozorini yoniga chaqirib, "Xo'p, bizdan qanday kadr kutyapsan?" Kadrimiz qanaqa talablarga javob berish kerak. Mehnat bozorining talablarini o'rganib, kim o'zini o'quv jarayonini tashkil etish kerak. Ana undagina biz o'sha maqsadga yetishamiz. Ya'ni talaba institutga, universitetga kelyaptimi? Kontrakt puli to'layaptimi? Buni maqsadi nima? Chunki u ertaga diplom olib, o'zini shu diplom darajasiga mos ravishda munosib ish topish kerak. Shuni ta'minlab berishimiz kerak biz. Shu uchun ham hozir bevosita kafedralarga tashrif buyuramiz. Professor o'qituvchilar, talabalar va eng muhim ish beruvchilar bilan suhbatlar o'tkazyapmiz. Ko'ryapmiz qani oliy ta'lim muassasasi va ish beruvchi o'rtasida hamkorlik qanday yo'lga qo'yilgan.
Ve bu hamkorlik bir vasıta uku jarayonda uz aksini top yaptı mı? Talabalar bundan kandaya konuk yaptı. Talabalar uzlarını kinçelik iş topuş imkanetlerini kandaya kuruş yaptı. Bana şu savollarga cevap izleyelimiz. Ham da buyurdu eğer mon anıklayıdıken bu sen, joyda bunu bartaraf etişi yollarını kılıyapmız. Oli talim muassa, rahbar kadrlar, profesör okutuşlar için seminarlar, treningler tasgı kılıyapmız. Joharı oku oruları işi topar tarifinin üyrelgende bilimlendirip sapasını arttırıp hem profesör okutuşlar jumısının neticeliğin jaksılau bağıtlarında bir qatar kemşilikler, maşğalılar barlığı anıqlandı. Uz misiyası ve strategik rivojlanışını anıq belgilap olmagan. Asosiy kadr buyrutmaçılarını talim sıfatını tambillash jarayoniga jalb etilishi formal tarzda tashkil etilgan. Oliy ta'lim muassasalarida mutaxassislik chiqaruvchi fakultet dekanlari va kafedra mudirlari mehnat bozori talablari va ish beruvchilar haqidagi yetarli ma'lumotiga ega emas. Aksariyat kafedra mudirlari tayyorlagan kadrlari qayerda ishlayotganligini bilmaydi. Bitiruvchilardan ish beruvchilar qay darajada qoniqishlari o'rganilmagan. Мамлекетimiz башчысы тарапынан осы жолдың 23-24 февраль күндері жоғары білім беру мекемелерін тармақ қарханаларына біріктіру, тармақ қарханаларында студенттер әмелиятын шөлкемлестіру һәмде профессор оқытушылардың ілімі зерттеулерін тармақ қарханалары машқалаларын шешуге қарату бойынша берген тапсырмалары орындалу бойынша системалы істер шөлкемлестірілмеген. Мәселен, Қарақалпақ мемлекеттік университетінің тикарғы жұмысы Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институты сияқты оқытушы даярлау менен шекленіп қалған. Сондай-ақ профессор оқытушылар һәм студенттер Елеге шекем кредит модул системасының ахметін түсініп жетпеген. Барлық жоғары оқу орларында бірінші курслар үшін кредит модул системасын түсіндіру, индивидуал білімлендіру траекториясын қалыптастыру бойынша таныстыру шығулары нәтижелі шүркемлестірілмеген. Студентлер тарапынан пәлдер һәм де педагогларды таңлау механизмі де іслеп шығылмаған. Студентлерден кредитлерді қандай топлау керектігі, семестр һәм оқу жылы давамында қанша кредит топлау керектігі соралғанда анық жауап бере алмады. Кейінгі тұрғын қаратылатын мәселе бүгін мемлекеттің кадрлар жетістіретін дәрігерлерінде таяланған қанекелер өндіріске қай дәрежеде таяр болып шықпақта. Сұрауды басқаша қоятығын болсақ, не үшін мәлім бір экономика тармақлары маман кадрлардан ақсамақта? Піткеруші жастар тараулардан өз орларын тауы алмай атыр. Себеплерді, әлбетте, университет институтлардағы білімлендіру сапасынан ізлеген дұрыс болады. Бұл бағдарда бүгін оқу барысында алынған теориялық білімлер қай дәрежеде әмелиятпенен бекемленбекте? Топар ағзалары университеттің бірқатар факультетлерінде болып, профессор оқытушылар студент жастар арасында сәуетлесулер алып барды. Біздер сол журналистика қанегелігінде оқимыз, яғни интернет журналистикасы қазіргі уақытта сол рауажанып атырған, сол кейінгі дәуірде технологиялар рауажанып атыпты. Міне осындай бізде де құрылған медиа орайымыз бар. Медиа орайымызда һәмме шарайлар жаратылған. Лекін біздерде қазіргі уақытта сол медиа орайымыздағы айрым кемшіліктер бар, яғни камералардың жетіспеушілігі. Бұнда қазіргі уақытта бір камерада жұмыс істейміз. Әлбетте бұл бір камераменен бір сол кадрды алу үшін қиыншылық етеді, яғни көрсетуді таярлау үшін біздерге яғни 2-3 камера керек болады арнаулы. Ұсыныс бере жақпан, яғни сол Ташкент қаласында лагер шөкеместірілсе, һәм де сол жерде шетел журналистлері келіп, сол жерде бізге мастер-класслар шөкеместірсе, һәм сол лагер дауамында жастарымызға сол әмелият дауамында оларға сол техникаларды көрсетіп, соларды қалай әмеге асыруға болады, соларды мұғалімдер біздерге мастер-класслар шөкеместірсе, мақсатқа мұқ болар еді. Және бір мәселе студенттерде әмелі көлікпелерді қалыптастыру, ілімі зерттеу жұмыстары менен шұғылдану үшін керекті болған материалдық-техникалық база жетерлі дәрежеде қалып естілмеген. Һәм де бар болған материалдық техникалық базалардан нәтижелі пайдалану бойынша профессор оқытушыларда жетерлі көлікпелер де жоқ. Бұдан тысқары студент жастардың бос уақытларын мазмұнлы шөркемлестіру, бес басламаны олардың тұрмысына кеңінен жайдыру, жоғары оқу орларының материалдық техникалық базасын еледе бекемлеу зәрур. Және бұл дәрігерлерді оқу ережелер жұмыс берушілер талабы негізінде шөркемлестірілуі де керек. Бұл заманның да талабы. Іші топар ағзалары 3 күн дауамында Қарақалпақстандағы 10 жоғары оқу орнының жағдайын көріп шығып, нәтижелерге міне сондай сын көзқарастан баға берер екен. Профессор оқытушыларымыздың ілімі дәрежесін арттыру, ілімі мектептерді рауажландыру, халықаралық бірлесулерді жолға қою, материалдық-техникалық базаны бекемлеу арқалы білімлендіру һәм ілімі зерттеу жұмыстарының нәтижесін арттырмасақ, мақсатқа ерісе алмайтығымызды атап өтті. Бұның үшін болса, оқытушылардың кәсіптік шеберлігін арттырып, білімлендіру шөркемлеріне методикалық һәм әмелі жәрдем көрсетілетін болды.
Albette her bir kalıq özünün milli ürpadet dastürleri, milli önermençiligi menen ajalıp turadı. Bizim elimizde de neşe jıllık tarihka iye öner türleri auletten auletka ötip, önermentlerimiz tarifinen zamanga ülesimli türde davam ettirilip kelinbekte. Qabaşımız Gülayim Ganiyeva sunday önermentlerden birinin üy ustakhanasından reportaj tayarladı. Bu menin kolumdağı kızıl kor bolıp, o eni 15 cm'den 20 cm'ge şekem, al uzunluğu bolsa 12 metrden 18 metrge şekem boladı. Uluma korlar iki türge bölünedir, yani bas kor ham korlar. Tikarınan olar kara üydün, yani Karagalpa halkının milli üyü bolğan, kara üydü işke ham sırtkı jağının bezude paydalanatın korlar bolıp esipanada. Etibarlısı bol korlardan barlığı tükkeli kol minneti arkalı jaratladı. Biz hazır kolu gül önermen Bibisara Апа Куназарованың үй ұстаханасындамыз. Бұл жерде міне сіз көріп тұрғандай өнермен тарапынан қара үйдің баушулары, аяқ бау, дізбе, бас қор, қор сияқты түрлі безеулер орын алған болып, ең ітібарлысы бұл жерде тек қана қара үй мүлі безеулерімен бірге заманауилікті мүлілікпен үйлестірген халда міне түрлі бас қорлардан міне мынандай заманауи сумкалар, бұйымдар да даярлап атырыпты. Және бір ітібарлы тарапы бүгінгі күнде көпшілік біле бермесе керек, құрлар тикарынан басқұр міне мынандай адарғы, яғни бел ағаш деп аталған үскенеде таярланады. Бұл үскененің орнын ешқандай бүгінгі заманауи станок баса алмайды. Этабарлысы бұл жерде өнерменділер ешқандай эскизсіз, яғни үлгілерсіз көзбенен өлшеп, міне жіплерді құрлардың, басқұрлардың өзінің белгіленген өлшемлеріне қарап, көзіменен тоқып кете береді. Бұл әлбетте өнерменден шеберлікті, сабырлықты Hamdi өз ісіне болған айрықша құнты да талап етеді. Біз қазір өнерменмен сөйлесіп, оның бүгінгі іскерлігі хақында мағлұмат алсақ. Бұрыннан соңға жасыл қуағымыздан осы біздер қарайдың ішінде ойнап күлген біз, балалығымыз осы қарайдың атрапында ішінде болған. Сондай кішкене мектеп жасындағы қыз бола тұра біздер 3 ай каникулға шыққан уағымызда ата-анамыз біздерге осы қарайдың Дизбелерин, кішкене, ондан соң үлкейе келе құрларын, ақ құрын, қызыл құрын бәрін тоқуды үйретті. Мен сол уақыттан бастап 1968 жылы 8-ші класты бітірген уағымда Қарақалпақ қарайының қызыл басқұрын тоқып бастағанмын. Кенелігіме қарамай, соны бір ай давамында тоқып болғанмын. Қожалығымда үйімнен осындай ашып алып, бір тоқып семья ағзаларыма, келінлеріме, қызларыма, балаларыма бәріне үйретіп, ондан басқа да сырттан шәкірттер даярлап, бұларға да үйретіп жатырмын. Енді Құдай қалесе, бұны кеңейтуде мен қожалық бизнесімді раваждандыра жақпан, себебі біздерге халқының талабы жүді күшілі болып жатырды. Бұйыртпалар көп, өнердің қолы гүл дейді. Бір өнерді істесеңіз еш уақытта қор болмайсыз. Мен сол істеп семьяма да қожалығыма дарамат кіргізіп жатырмын, балаларым, келіндерімді үйреніп, бұл адамға бір сабырлықты талап етеді, шыдамдылыққа үйретеді, тәрбиелік жағда жақсы. Далада құрып отырғаннан көре осындай өнерлерді үйреніңдер демекші мен жастарға. Бұл менің қолымдағы шашақ қара үйдің керегесіне ілдіріледі. Ал міне шашақты міне байланыстырып, бір-біріне біріктіріп, мынандай формаға келтірілсе, ол аяқ бау болып, ол қара үйдің уықларына тағылады. Ұлыма бүгінгі күнде міне осындай педаи міне кеш қолды гүл өнермен апаларымыз, аналарымыз арқалы міне осындай мүлле қадіретлеріміз және де қадірленіп, келешек әулетларға заман менен тең үйлесімді түрде жетіп бара береді. Коррупция жинаятларына қарсы күресу. Айрым адамлар, бұндай лет өзіне һәм өзі жасап атырған жәмиет келешегіне кері тәсір тигізеті қолығы туралы кем ойлайды. Һәм нәтижеде олардың нызам алдындағы жауапкершілігі тәмінленеді. Бұңға байланысты өткен жылы Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы, Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасы жандағы экономикалық жинаятларға қарсы күресу департаменті һәм басқа да құқық қорғау ұйымлары менен біргелікте қатаң ләжлар әмелге асырылды. Сулануш ақпараларының бірінің сеніміне кіріп, оған таныс болған басқа бұқараны 600 ақш доллары есесіне Қаразөк районы жолдардан пайдалану унитар қарханасының лауазымды шахсылар арқалы осы орынға жұмысқа кіргізіп беруді уәде еткен. 2021 жылы 27 май күні сағат 14:50-де құқық қорғау органдарының біргелікте өткелген оператив ляж нәтижесінде Нокс қаласында орынлардың бірінде арза иесіне 600 ақш доллары пулларын алдаушылық жолымен алып отырған пайдасында іркілген. Бұл жағдайға байланысты Өзбекстан
Республикасы Жинаят Кодексының 25 архалы 168 статьясы 1-ші бөлімі һәм 28 архалы 211 статьясы 1-ші бөлімімен жинаятлы іс қозғатылды. Тергеу органлары тарапынан алып барылған жұмыстар жұмақланғаннан соң іс көріп шығу үшін судқа өткерілді. Жинаят істері бойынша Нүкіс қалалық судының 2021 жыл 27 сентябрь күнгі хүкімімен судланушы Халиев Өзбекстан Республикасы Жинаят Кодексінің 25 аркалы 168 статьясы 1-ші бөлім һәм 28 аркалы 211 статьясы 1-ші бөлімімен айыпты деп табылып, оған һәр ай сайын іс хақысына 20% мөлшерінде мемлекет дарабады есебіне ұстап қалып, 1 жыл мүддетке минетті түзету жазасы, сондай-ақ 2 жыл мүддетке азаттықтан шектеу жазасы тағайынланған. Тағайынланған жазалар Жинаят Кодексінің 59-61 статьялар тәртібінде қысман қосылып, үзіл кесілі негізі өтейтін жазасы 2 жыл 2 ай мүддетке азаттықтан шектеу жазасы қолданылған. Жәмиетімізде қайыл қыздарының тұтатын орны қар тәрепеме бекемленіп, олардың тұрмысы үшін қолай шарайдылардың жаратылуы, социалық қорғалу олардың тәмеленуіне қарамастан айырмысаларды, олар қар қандай мәселеде тәрбияшылар қам үгіт насиятшылар уазипаларын атқаруға мүнетлі екенлігіне қарамастан айырмыларының жынаят жолын таңылауы әлбетте ашынарлы һәм сапластырылмаса болмайтын жағдайлардан есіпланады. Бұқара 2020 жыл 3-ші август күнінен бастап Төрткүл районы 13 санлы мектепке шекемгі білімлендіру шөлкемінде меңгеруші лауазымында жұмыс істеп келген. Бұқаралардың бірін өз шөлкеміне тәрбиеші етіп жұмысқа алуды уәде етіп қызмет есесін белгілейді. 2021 жылы 17 август күні сағат 14:45 шамасында жұмыс сұраған бұқарадан пұлларды шөлкем басшысы райондағы педагогика колледжінде оқытушы болып жұмыс істеп келген бұқара арқылы 300 ақш долларын алып отырған пайтында құқық қорғау органлары қызметкерлері тарапынан іріктеледі. Бұл жағдай бойынша Өзбекстан Республикасы Жинаят Кодексінің арнаулы статьяларымен жинаятлы іс қозғатылып, тергеу жұмыстарынан соң жинаятлы іс сотқа өткеріледі. Жинаят істері бойынша Төрткүл районы судының 2021 жыл 24 декабрь күнгі хүкімімен судланушы Нұрымбетова Өзбекстан Республикасы Жинаят Кодексінің 210 статьясы 1-ші бөлімі һәм судланушы Атаджанова 212 статьясы 1-ші бөлімімен айыпты деп табылған. Судланушы Нұрымбетова базалық есеплау мөлшерінің 50 есесі мөлшерінде жәрима жазасы тағайынланған. Ал судланушы Атаджановаға да базалық есеплау мөлшерінің 50 есесі мөлшерінде жәрима жазасы тағайынланған. Бұдан тысқары судланушылар Нұрымбетова һәм Атаджановаларға Өзбекстан Республикасы Жинаят Кодексінің 45-ші статьясы қолданылып, олар 2 жыл мүддетке мемлекет карханаларында басшы лауазымдарда істеу һәм материалдық жауапкер лауазымдарда істеу құқықтарынан айырылған. Және бір мысал, Бұқара Шымбай районы педагогика кәсіп өнер колледжіндегі таныстары арқылы бұқаралардың біріне оның жақынын 5 миллион сом есесіне колледжге оқуға кіргізіп беруді уәде етеді. 2021 жылы 7 май күні құқық қорғау органларының біргелікте өткерілген оператив ляж барысында айыпкер арза иесіне пұлларды алып отырған пайтында іркіледі. Бұл жағдайға байланысты Өзбекстан Республикасы Жинаят Кодексінің арнаулы статьяларымен жинаятлы іс қозғатылып, тергеу істерінен соң қарап шығу үшін жинаятлы іс сотқа жіберіледі. Жинаят істері бойынша Кегейл район судының 2021 жыл 14 октябрь күнгі хүкіміменен Абдраман Ықласбай Жиенбаевич Өзбекстан Республикасы Жинаят Кодексінің 168 статьясы 1-ші бөлімі һәм де 28-211 статьясы 1-ші бөлімімен айыпты деп табылып, оған Жинаят Кодексінің 57 статьясы қолданылып, тағайынланған жазалар Жинаят Кодексінің 59 статьясы тәртібінде қысман қосылып, іс хақысынан 10% мемлекет дарамат есабына ұслап қалынған халда 2 жыл 6 ай мүддетке түзету істері жазасы тағайынланды. Көплеген жинаятлар қатары жәмиет үшін қаупі үлкен болған коррупция жинаятларының да орын алуында елде болса бұқаралар арасында құқықи сауаттың жетілістіруге байланысты үгіт насихат жұмыстарының кем дәрежеде алып барылып отырғандығын себептерінің бірі ретінде келтірсек болады. Қандай жинаят болмасын, әлбетте құқық қорғау органлары тарапынан оның низам шеңберінде жауапкершілігінің тәмеленуіне байланысты ляжлар көріліп, жәмиетте низам үстінділігі тәмеленеді. Ассаламу алейкум, құрметті телевизор көрші достар. Демек, үлкемізге кіріп келген Наурыз байрамы республикамыздың барлық орындарында жоғары кейіпиятта дауам етпекте. Бәлшеміздің хабарымыз бар, осы жылдың 26 март күні Мойнақ районында оғыда ахметті болған нәубеттегі ләжі өткерлігі режелестірген. Яғни, Наурыз нәубеттегі этнофестивалы өткерледі.
Albette bu festival şengberinde bugünkü günde son milli tağamlar körgezbesi, jırau baksılardın şığuı, sonun memberge milli oylarımız bolgan güres, koşkar ursu siyaqlı bir qatar son milliligimizde atağılarımızdan bizge şegem kiatıgan kadriyatlarımızı özünde sevilendiretun bir qatar ilajlarının ötkeliği relestirilgen. Sonun memberge bu ilajlarının bärşesi Moynaq rayonunun dikkatli layıklı bolgan oranlarında ötkeledi. Yani Moynaq aeroportu, Madeniyat sarayı, amfiteatr, hamde aşk aspanasındağı kemeler müzeyinde ötkeliği relestirilgen. Albette bulardım berçesi halkımız için o kadar ahmiyetli hem kızıklı bulu tabi amde bu lajlarga so Özbekistan'ın barlı koleyatlarından mimarlar kiliude nazirde tutulgan bugün gökünde yani bugün aymakta son tayarlık jumsları alıp barılmakta yani sonunday ahmiyetli bulgan lajde neticeli jaksı ötüğü için barlı lajlar körülmekte. Albette biz de Qarağalpaqstan telekanalı dörütüşlük jemaati Moynaq rayonunda ötkeletigen bunday ilajlarda öz waqtında xalqımızga jetkeri üçin yani so tikili efir arqalı maglumatlar berip baruda hazır reje kılganbız hamde bulardın bärşesin erteng xalqımızdın sizlerdin azeriñizge usunamız. Bizde hazırşe ısılar adettegidey bağdarlamamız soğunda xabar aya haqqındagı maglumat menen tanısasız. Hoş sağ salamat bolun. Qarağalpaqstan hava orayın baklava orayının bizge bergen mağlumatına karaganda 26 mart günü Respublikamız aymağında hava alagat bultlu bolup, tüngü waqtlary ayrım orlarda azı kem jaun jaoo kütiledi. Batıs tarapten sekundına 8-13 metr tezliginde samal esedi. Ayrım jerlerde samaldın tezligi küçüyüp 17-22 metr sekundqa şekem jetedi. Isır tegizliginde havanın temperaturası tüngü waqtlary 2 grad suuqtan 3 grad atrafında jılı. Kündüz waqtlary 1-6 gradus jılı boladı. Moynaq Qoñradam Bozotau rayonlarında 5 градус, күндіз уақытлары 3-8 градус жылы. Qalqul Şomanay Qojeli rayonlarında түнде 1-6, күндіз 4-9 градус жылы. Tahetas Kegele Amnoks rayonlarında түнде 1-6, күндіз уақытлары 4-9 градус жылы болады. Тақтакөпір Қараөзек Шымбай райулар аймақтарында түнгі уақытлары 5 градус атырапында, күндізгі уақытлары 3-8 градус жылы болады. Амудария Беруни Елі қала һәм Төрткөл райуларында түнде 2-7, күндіз 6-11. Ал пайтақтымыз Нүкіс қаласында түнде 2-4, күндізгі уақытлары 7-9 градус жылы болады.